Астана бренді өзін толығымен ақтады. Самұрық Қазына әл ауқат қоры демеушілік еткен спорт түрлерінің барлығы алдыңғы қатарда. Велоспорт пен баскетболдағы жетістігімізге енді автоспорттағы жеңіс қосылды. Жуырда төрткүл дүние көз тіккен Дакар марафоны аяқталғаны мәлім. Ауыр жүк көліктері жарысына қатысқан Қазақстанның Астана командасы ел намысын абыроймен қорғады. Тартысты өткен бәсекеде Артур Ардавичус басқаратын қазақстандық экипаж жалпы есепте үшінші орынға қол жеткізді. Мұхиттың арғы жағынан жүлдемен оралған спортшыларды Қаз Энерджи қауымдастығының төрағасы Тимур Құлбаев қабылдады. С хорошим результатом приехали, с победой, мы вас поздравляем. Жарыста жақсы нәтиже көрсеткендеріңіз үшін сіздерді құттықтаймын. Астана бренді өзін тағы ақтады деп есептеймін. Қазақстанның экономикасымен қатар басқа салалары қарқынды дамып жатыр. Солардың бастысы, әрине, спорт. Шамалы үзілістен кейін Астана командасы алдағы уақытта өтетін әлем кубогы мен Парсы шығанағындағы жарыста бақ сынайды. Самат Қанағатов, Саян Дияшев, Астана телеарнасы.